Қорқыныш біткен жерден өмір басталады. Тәуекел еткеннен жақсы. Мүмкін емес нәрселер уақытты қажет етеді, сондықтан шыдамды болыңыз. Әркімнің көзі бар, бірақ көзқарасы бөлек. Сені ұмытатындарды ұмыт. Ешқашан ешкімге көзсіздікпен сене бермеңіз. Мейірімді бол, әлемге мейірімділік керек. Барлығы өзгерді, енді менің уақытым келді. Енді қайтадан жарқырайтын кезіңіз келді. Егер жаның шаршаған болса, ұйқы сені құтқармайды. Осы жылы ресми түрде мен күткен, бірақ орын алған оқиғалар жылы деп айтар едім. Егер гүлді суғаруға уақытың болмаса, онда оны екпе. Тек көше ғана емес, біздің чатта суып кетті. Бәрі жақсы болады, бірақ бұрынғыдай ешқашан болмайды. Ең қиын нәрсе ол ешқашан кетпеймін деп уәде берген, бірақ бір күні сол кетіп қалған адамды көру. Мүмкін мен соншалықты уайымдайтын болашақта мен жоқ шығармын. Мен бақытты болдым деп еш ойламаған кездерімді сағындым. Сен ешқашан неге саған олай жасағанын түсінбейсің. Алдымен сатқындарды түсіну үшін сатқын болу керек шығар.